Армыстар эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізуші Жұлдыз Мейірханова. Бүгін біздің студиядағы қонаққа келіп отырған Ақтөбе станциясындағы желілік полиция бөлімі кәмелетке толмағандар ісі жөніндегі учаскелік аға инспекторы Айтұрған Нұрдәулетұлы Елеусізов. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Студия қонағымен бірге жалпы осы карантин кезіндегі желілік ішкі істер бөлімінде қандай өзгерістер болып жатыр, қандай акциялар, алдын алу шаралар жүріп жатыр, сол жөнінде әңгімелесеңіз. Өте дұрыс, осы карантиннің кезінде Ақтөбе станциясы желілік полиция бөлімінің қызмет ету аумағында шілде 24-ші шілде мен 23-ші тамыз аралығында Таза Қазақстан атты жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілді. Іс-шараның жалпы мақсаты халықтың табиғатқа ұқыпты қарауын әдетке айналдыру және қоршаған ортаға зиян келтіруді болдырмау болып табылады. Ол бойынша темір жол бойында жақын орналасқан ауылдарда тұрғындарға түсіндірме жұмыстары жүргізіліп, біршама жұмыстар жүргізілді. Ал екінші 25-ші және 27-ші тамыз аралығында құқықтық тәртіп атты өткен жедел профилактикалық іс-шарасы бойынша қызмет ету аумағында 78 екі күннің ішінде 78 құқық бұзушылық анықталып, заңды шешімін тапты. Жалпы енді Таза Қазақстан республика көлемінде жүріп жатқан. Республика көлемінде жүріп жатты. Оның ішінде енді әр желілік полиция бөлімі Ақтөбе өз қызмет ету аумағында түсіндірме жұмыстары жүргізіліп, мекемелердің жұмысшыларына түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, темір жол бойында және жақын орналасқан ауылдарда тұрғындарға түсіндірме жұмыстары жүргізіліпті. Енді мына құқықтық тәртіп бойынша айтасыз ба, қандай заңсыздықтар көзге шалынды, ұсталғандар бар ма? Құқықтық тәртіп бойынша, құқықтық тәртіпқа ол жататындар жалпы айтқанда барлық құқық бұзушылық кіреді. Яғни қоғамдық орындар, вокзалдар қоғамдық орын болып саналады. Сондықтан қоғамдық орындарға ішкен күйінде келу, масан күйінде келу, қоғамдық орындарды ластау, мысалға 434-ші прим 2 дейді статья бабы. Қоғамдық орындарға масан күйінде келу, ол 440-ші бап. 440 және 434 и 559 деген бап бар. Темір жолда белгіленбеген жерден кесіп өту 5-ші бөлігі. Сол бойынша әкімшілік құқық бұзушылықтар анықталып, құқық бұзушылықтарға бірінші рет болса ескерту тағайындалып, ал екінші рет болған жағдайда айыппұл тағайындалды. Жалпы енді сіздердің жұмыстарыңызда ең үлкен заң бұзушылық не болып саналады? Есірткі мәселесі ме, әлде мынау қоғамдық орындарда жаңа өзіңіз атап өттіңіз, сонымен бірге енді темір жол өткелі бар шығар? Темір жол өткелі қазіргі таңда үлкен не болып тұрған, темір жол өте аса қауіпті аймақ. Сондықтан халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында біздер темір жол бойында көп рейдтік шаралар өткіземіз. Адам пойыздың астында түспеу керек, сол жөнінде түсіндірме жұмыстар. И жаңағы темір жол бойында бірінші кезде жаңа айтып кеткендей 559-ші баптың 5-ші бөлігі бар, темір жолды белгіленбеген жерден өту деп. Қазіргі таңда жыл басынан алатын болсақ бізде 1441 әкімшілік құқық бұзушылық анықталып отыр. Оның ішінде айыппұл тағайындалғаны бар, ескерту салынғаны бар. Жан жағын, яғни оны адамдар, халықтар өзі өтетін өткелдермен өтпейді. Сондықтан жаңағы жазатайым оқиғалар орын алады. Жыл басынан бері мысалға 3 жазатайым оқиға орын алды. Біреу 2 адам өмірден кетіп, бір адам енді ауруханадан жазылып шықты. Соны болдырмау есебінде біз желілік полиция бөлімі болып жұмыстар жүргізіп қазіргі таңда рейдтік шаралар үнемі жүргізіліп тұрады. Жалпы енді біздің қала бойынша қанша өткел бар, көп па бізде? Қала бойынша бізде аса көп емес, үш жерде бар өткел. Машина өткелдерінің қасында да жаяу өткелдер орнына салынған. Мына темір жол вокзалына қарама қарсы бетте тоже бір өткел бар. И сосын мына Жилгородок мөлтек ауданында тоже машина өткелінің қасында өтетін өткелдер бар. И астымен өтетін өткелдер бар. Сол өткелдерден қазіргі таңда халық көбісі өтпейді. Енді айналып өтуді ауырсына ма, әйтеуір белгіленбеген жерден кесіп өтеді, жедел тежегіш қолданады, пойыз тоқтатылады. Сондықтан соны болдырмау есебінде жұмыстар жүргізілуде. Жаңа өзіңіз енді айтып отырсыз ғой, енді айыппұлдар салынады деп, жалпы салынатын айыппұл көлемі қанша? Қанша рет ескерту бересіздер? Орада енді ескерту деп кодексте жазып қойған, ескерту немесе айыппұл тағайындалды деп.
Бұл енді сотрудник өзі жаңа ісіне қарайды адамның. Қарағанда енді құқық бұзушылар. Жаңа бізде немен тексеріп, бізде бұрын қайталанған болса автоматически айып пұл саламыз. Яғни 5 айлық есептік көрсеткіш. Яғни 1 айлық есептік көрсеткішін 2778 теңге, соны 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл тағайындалды. 11 мыңдай болады. 11 мың. Жаңа енді тұрғындар қалашығында көліктердің де жүруіне болады ғой. Көліктер тарапынан да салына ма айыппұлдар? Әлде тек адамдар ма? Адамдар енді ол теміржолға көліктер өте алмайды, шыға алмайды. Адам жай. Тұрғындар қалашығында өтеді ғой. Көліктер өтетін жер бар ғой. Көліктер өтетін жер бар, оған айыппұл тағайындалады. Құжатта бөлек теріп, қалалық полиция басқармасына жолданады. Заң шешім қабылдау. Түсінікті, ал есірткі саудасына байланысты бар ма мысалы бізде? Пойыздардың көлемінде? Есірткі саудасы болған жоқ, енді жалпы сауда, белгіленбеген жерде сауда жасау дейді ғой, 204-ші бап бар, әкімшілік кодексте. Ол да енді бірінші кезде ескерту тағайындалады, если орын алған, құқық бұзушылық орын алған жағдайда. Екінші қайталанып тұрса бір жылдың ішінде. Оғанда 5 айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Енді пойыздың іші қоғамдық орын сауда жасауға белгіленген орын болып саналмайды. Арнайы өзінің сауда жасайтын орындары бар. Ал автовокзал маңында, вокзал маңында мысалы сауда жасайтын әйел адамдар кездесе ме қазір? Қазір жоқ десек те болады. Бұрын болды. Қазір барлығы өздерінің орындарында сауда жасайтын белгіленген жерде сауда жасайды. Ақтөбе станциясы перронында ондай адамдар қазір таңда жоқ. Түсінікті, енді осы пойыздың мысалға жол серіктердің тәртіпсіздігіне байланысты бір заңда қарастырылған бір арнайы әдептер бар ма, кодекстер бар ма, ондай кездесе ма? Ондай кездеседі. 560-шы бап бар әкімшілік кодексінде. Пойызд жол серіктердің жұмыс бабында техника безопасность дейді ғой, жаңағы қауіпсіздікті болды ма өзін сақтайтын несі бар. Жүріп жатқанда пойыздардың есіктерін ашуы мысалы. Қоқыстарды лақтыру жүр пойызда 560-шы бап бойынша ондай орын алған жағдайда әкімшілік жауапкершілікке тартылатын болады. Енді кеңірек айтсаңыз қоғамдық орындарды ластау бойынша енді пойыз ішіндегі тазалық, адамдардың өзінің әдебі жөнінде айтсаңыз маман ретінде. Қоғамдық орынды ластау жалпы жаңа айтқандай 434-шы бап прим 2 деген бар. Онда қоғамдық орын, жалпы қоғамдық орынды ластау дейді. Кейбір адамдар темекі шегеді, мысалға темекі шегеді де темекінің қалдығын тастап кетеді, ластауға жатады. Енді айналасында жаңа сыйламаушылық білдіру дейді, бәрі ұсақ бұзақылыққа жатады ғой айналып келгенде. Жалпы көп қой енді былай айтқанда қоғамдық орынды ластаумен ішім ішкі шығатын адамдар бар, мысалы перронда тұрып. Перрон емес, жалпы вокзалдың алды бар, мысалы бәрі қоғамдық орынға жатады, адам жүретін жер болғандықтан. Сондайларда 434 брим 2 мен толтырылып, полиция қызметкерлерімен 5 айлық есептік көрсеткішін айыппұл салынып, заң шешім қабылданды. 434-ші бап бар, ол ұсақ бұзақылық дейді. Ол жаңа айналасына сыйламаушылық білдіріп, балағат сөздер айту қоғамдық орында. Ондай құқық бұзушылық орын алған жағдайда хаттама толтырылып, Ақтөбе қалалық мамандандырылған әкімшілік сотына жолданып, сотпенен шешім шығарылады. Не айыппұл салынады, не әкімшілік қамаққа алынады. Жақсы түсінікті. Соңғы сұрақ, енді жаңа теміржол өткелінен өту белгіленбеген жерлерде кімдер көбінесе? Жастар бұза ма, үлкендер де бар ма? Тәртіпке бағынбайтындар? Тәртіпке жалпы бағынады. Жас балдарда жүреді, жақын орналасқан тұрғындар ғой көбінесе. Өткелден айналып өтуге ерінеді көбісі, тіке өтіп кеткісі келеді. Бір күн өте, екі күн, үшінші күн ол адамның өмірін алып кетуі мүмкін де. Ол жүк пойызы мысалға қаншама вагонды сүйреп жатқандықтан ол тез арада тоқтай алмайды, сондықтан оқыс оқиғалар орын алуы мүмкін. Ол жалпы көбіне сордағы жақын орналасқан тұрғындар құқық бұзушылық жасайды. Енді құлаққап мәселесі әлі де актуальны ма, әлде шамалы азайды ма? Құлаққап азайды. Қазір енді жастар көбінде қазір мектепке ешкім бармайды ғой, сондықтан қазірде балдар көбінесе теміржол бойында аз. Бұрын енді сабаққа баратқанда теміржолдан былай кесіп жүреді, құлақтарына құлаққап киіп алады, пойыздың арнайы дыбысын естімейді. Сондай бұрын орын алды, қазір енді балдардың бәрі
үйден сабы оқу атқасын ба, енді қазіргі таңда балдардың саны аз темір жол бойында. Ал осы темір жол қызметкерінің өздері заң бұзатын әрекет бола ма? Былтыр есіңізде ма, Шалқар ауданында тіркелді ау деме өзі қызметкер? Заң бұзушылықтар темір жол қызметкер арасында болады. Бұрын енді Шалқар болды, биылдыққа ондай орын алған жоқ. Ондай жағдайда ол енді өзінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек, қай темір жолшы болғанда да. Бұзған жағдайда ол енді қылмыстық дерек қозғалады оған. Рахмет сұхбатыңызға, құрметті көрермендер, осымен бізге берілген эфир уақыты аяқталды. Студияда қонақта болған естеріңізге сала кетейін. Ақтөбе станциясындағы желілік полиция бөлімі кәмелетке толмағандар ісі жөніндегі учаскелік аға инспекторы Айтұрған Нұрдәулетұлы Елеусізов болды. Назарларыңызға рахмет. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.